Ассалаумағалейкум, хабар анасын қосқан көрермен. Эфирде жарқын таңның кепілі жаңа күн. Әр күнге үмітпен қарап, болашақтан тек жақсылық күтетін жұртымызға тағы бір арайлы таң атты. Олай болса, бүгінгі күндеріңізге сәттілік пен сергектік тілейміз. Атам қазақ, шынықсаң шымыр боласын деген. Деніңіздің саулығын сақтау үшін әр таңда жаттығу жасаудан жалықпаған жөн. Ендеше барлығымыз теледидарға жақындайық. Назарларыңызда таңғы жаттығу айдары. Қайырлы таң, достар. Бүгінгі таңғы жаттығуды көрсететін мен Әлжан. Дайын болсаңыздар, бастаймыз. Бірінші жаттығымыз аяқ бұлшықетіне арналады. Аяғымызды алдыға қойып, отырып тұрамыз. Бұл жаттығуда 12-15 рет қайталау керек. Демалуды ұмытпаймыз. Аяғымызды ауыстырамыз. Келесі жаттығымыз біздің қол бұлшықетіне арналады. Ол үшін бізге орындық қажет болады. Орындыққа отырып, аяғымызды алдыға созып, он бес жиырма рет қайталау керек. Соңғы жаттығымызға да келіп жеттік. Бұл жаттығуды біз аяқ бұлшықетін жасаймыз. Ол үшін бізге орындық қажет болады. Орындықтың үстіне шығамыз. Демалуды ұмытпаймыз. Арқамызды дізіп ұстаймыз. 15-20 рет қайталауға болады. Осы жаттығуларды әрдайым жасап жүріңіздер. Күндеріңіз сәтті өтсін, сау болыңыздар. Өлең сөздің патшасы. Алайда ұйқаспен сөз қиыстырған кез келген адам ақын емес. Мұқандар мен Абайдың, Мағжан мен Ыбырайдың ізін жалғауды көздеген жас қаламгерлердің шығармашылығы сізді де қызықтыра ма? Олай болса, Бексұлтан Нұрланұлының бейне материалына зер салайық. Армысыздар, қымбатты көрермендер, біз бүгін төл өнеріміз айтысты насихаттап жүрген жас айтыскер ақындармен кездесіп, олардың алға қойған мақсаттары мен айтыс өнері жайлы сұрап білетін боламыз. Айтыс қазақ халқындағы ерекше бағаланатын өнер түрлерінің бірі. Айтыскер ақындардың ел арасында әрдайым шоқтығы биік, мерейі үстем болған. Табан астында сүйектен өтетін сүбелі сөздермен суырып салып ой қорыту кез келгеннің қолынан келмейтін іс. Бүгінде игі дәстүрді жалғастырып, ұлы өнердің жаңғыруына өзіндік үлес қосып жүрген ақындардың қатары ұлғайып келеді. Оқушылар айтысынан бірінші орын, екінші орын кезегімен алып отырдым. Бұл айтыстарға шығуыма себепші болған негізінен ұстазым Серік Қалиев ағайымыз болады. Соның ықпалымен бірнеше белестерді бағындырдым деп айта аламын. Одан соң ең үлкен жетістігімнің бірі 2012 жылы өткен хабар арнасында өткен телевизиялық жастар жырлайды айтысы болды. Соның бас жүлдесін жеңіп алғам алғашқы маусымның. Одан соң да көптеген студенттер айтысына қатысып жүрдім. Сонымен қатар халықаралық студенттер айтысы ұйымдастырылды. Солардың әрқалай жүлдесін алып отырдық. Қоғамдағы түйткілді мәселелер мен елді елең еткізер оқиғаларды 90 ауыз сөздің тобықтай түйінімен жеткізіп жүрген ақындар бүгінде бірқатар белестерді бағындырып үлгерген. Жаттанды сөздердің ақынға абырой әкелмейтіндігін білетін жандар қиыннан қиыстырып, көрерменнің көкейіндегісін жыр шумақтар арқылы шебер жеткізе біледі. Жалпы бұл айтыс деген ананың сүтімен, әкенің қанымен келетін өнер ғой, ұлттық өнер. Оқумен, тоқумен қалыптаспайды. Бойдап, Құдайдың берген дарына,
Адамды ұлдарын бойда болғаннан кейін өз ар жағына түртпектеп, жаңағы дүбір көрсең, топ көрсең тыпыршып тұра алмайсың. Бұл енді айтысқа, осы айтыс өнердің сахнасына шыққан 4-5 жыл болып қалды. Кезінде ұмыт болып тәуелсіздігімізбен бірге жылы жақтан оралған құстай, жалпақ жұртпен қайта қауышқан ұлттық құндылығымыз бүгінде күн сайын өркендеп келеді. Айтыс десе, ішкен асын жерге қоятын дана халқымыз ақындарына қашанда ыстық ықылас білдіріп, қошеметке бөлеген. Сөз бастап алтынбектей бала көрсін, қанатын қыран құсап қаға керсін. Сия сауыт дейтұғын бұл айдарды, ашқандарды шынымен дана дерсін. Бұл айдарға қонақ болған ақындардың қаламынан алтын сия тама берсін. Әр таңда аман есен жолы ғайық, жаңа күн жаңа бақыт ала келсін. Ақын опа таппайды қия шауып, себебі біз тектелдің баласы едік, болашақтық, болашақтық бағдар мен мұрат анық. Әлемде еш бұғауға бағынбайтын қазақ деген қатепті бір аса ұлт. Көп ұлылар сия мен кітап жазып, әдебиетке кеткен ет ұя салып. Қазаққа рухани байлық болсын, біз келген бағдарда масия сауыт. Қазақта жүйелі сөз иесін, жүйесіз сөз киесін табады деген халық нақылы бар. Айтар ойы анық, талайсыннан сүрінбей өткен отауызды, орақ тілді ақын ұлғыздарға бай еліміздің рухани жаңғыруына жастар жалынды жырлар арқылы үлкен үлес қосуда. Қазіргі кезде айтыстың да түрі көп қой. Қыз бен жігіт айтысы, бәлек айтысы, қайым айтыс. Оның арасында қазіргі заман ойы алдында жаңағы шоу айтыс деген шығарды енді. Ол жаңағы бір жерде айтысты насихаттап жатқанда олар енді кішкентайымыздың өсіп біліп көріп есіп жатырмыз. Ол айтыс ұрпақтар сабақтастығын, адамның тарихын, жан дүниесін, әдебиет әлемін шарлатып, бір белгілі бір дүниені адамның ішіндегі халықтың айта алмай жүргенін айтыскер ақындардың ашып шындықты бетке айтатын тұсы сол жері. Қазақ қоғамында ақынның ақын болып танылуы тек айтыс арқылы жүзеге асқан. Айтыс ақынның талантын шыңдайтын үлкен өнер жарысы. Оның негізгі салмағы да, түйіні де өмір шындығы. Ендеше қолда бар алтынымызды қадірлей білейік. Бексұлтан Нұрланұлы, Станислав Фролов, Жаңа күн. Ақберген, сен осы бала күніңде Геркулес ботқасын жедің бе? Әрине, аналарымыз тойып тамақ ішсең батыр боласың деп айтатын. Бәрекелді, өте дұрыс, өйткені таңғы асқа салғырт қарамау керек. Дұрыс айтасың, біз Абзал екеуміз дәл сондай ойдамыз, сондықтан да таңғы асты бірге дайындайтын боламыз. Қайырлы таң, Абзал. Абзал, қайырлы таң. Сонымен қандай таңғы ас? Бүгін біз жеңіл салат дайындасақ. Біз қарсы емеспіз, Абзал. Жеңіл салаттың өзі де батыр болуға көмектеседі. Ал енді көктем келді, витаминдер әр қайсымызға қажет, дәрумендер. Айында бүгін біз сала дайындайын деп шештік. Ол үшін бізге, ол үшін бізге руккола жапырағы, қызанақ, ашшаян, ірімшік, және де зайтын майы, және де бальзамик тұздығы керек. Бәрекелді. Таңғы асқа өте азат қажет сияқты бүгінгі. Неден бастаймыз? Менің ойымша Абзал бір өзі турап тастайтын сияқты. Абзал бізге түк істетпейтін сияқты. Абзал, сен оны өзің. Өзім іштеңке істемей, осы сіздерге туратсам ба деп ойлап. Керісінше, жарайды. Екеумізге черек қызанағын бөліп бер. Екеумізге черек қызанағын. Оны екіге қақ ортасынан бөлу керек. Төртке бөлеміз ғой. Төртке бөлсеңіздер де болады. Ал қайтымен ірімшігімді турай берейін. Абзал, бүгінгі көңіл күйің жақсы, сол себепті таңертеңгілік салатымызда дәмді болатын сияқты. Негізі біз мынау пармезан ірімшігі ғой. Пармезан ірімшігін алдық. Оңай туралмайды, сол себепті арнайы кескішпен. Арнайы кескішпен әдемі болу үшін тіліп алдым осылай. Кез келген дүкеннен сатып ол. Мынау пиязды алманы ашитын құрыл ғой. Жақсы. Әйтпесе мен үйде салаттың үстіне әдемілеп қосайын десем, жұқылап
тұра алмайтын. Өйткені сен абзал емессің. Абзал деген өз-өзінің шебері ғой. Ал енді тұрап болдыңыздар ма? Я біз болдық. Тұздығымды дайындайын. Тұздығым үшін маған бальзамик тұздығы керек, және де зайтын майы керек. Оны 1:3 көлемінде қосамыз. Мысалға бір бөлігін бальзамик шырынын қоссақ тұздығын. Үш бөлігіне зайтын майын қосамыз. Зайтын майы көбірек болады, е? Е, зайтын майы көбірек болады. Өйткені бальзамик тұздығы өте бір дәмі бар. Бір екі қасықтай болады. Үлкен қасық. Екі үлкен қасық бальзамик шырынын қоссақ, 6. 6 зайтын майын қосамыз. Бәрекелді. Кез келген салаттың дәмін келтіретін осы екі қоспа ғой. Иә. Тұз қосудың қажеті жоқ, өйткені тұздығымыз өте қышқыл. Жақсылап араластырып. Өзінің дәмі бар, иә? Иә. Абзал келген кезде рахаттанып, демалып тұрса болады екен. Иә, абзал өте бір. Әңгімені айтып. Бізге ашшаян қажет. Әр дүкеннен алсаңыздар да болады, және де базарларда да сатылады. Қазір қол жетімді. Ашшаянымыз бірінші біз араластырып алайық бәрін. Өзі бір жеңіл тағамдардан дейді, абзалды байқадың ба? Иә, өте дәрумендерге бай. Енді таңертең ұйқыдан тұрған кезде ауыр тамақ жегін келмейді, тез оңай дайындағын келеді, иә? Абзал, пармезан ірімшігін жай ғана үстінен тасаса болады, иә? Иә, пармезан ірімшігін қазір біз былай қойсақ, оны ыдысқа саламыз, тәрелкеге. Иә. Жаңа асықпаңыз. Ашшаян керек пе? Ашшаян қажеті жоқ. Енді кешіріңіз абзал, Диана сәл сондай шыдамсыздау енді. Өзім көмектесейін деген ғой. Араластырамыз. Араластырамыз. Өз басым үйде тамақ дайындаған кезде тез-тез дайындағанды жақсы көремін. Ал жігіттер болса, бар махаббатын салып, асықпай, әдемілеп, тура пішімдеп, дұрыс келтіруге тырысамыз ғой. Сол себепті ер жігіт дайындаған ас пен қыздар дайындаған астың дәмі екі түрлі болады. Иә, дұрыс айтасың. Мен толықтай келісемін. Дұрыс айтасың. Ер азаматтардікі дәмдірек. Сол үшін де біздің асханаға қыздар келмейді, көрдің ғой? Келеді анда-санда. Мені. Енді үйдегі ата-анамыз үлкен кісілер болса, аға буындарымыз бұндай шөп шалаң деп жатады ғой. Иә, біздің қазақ халқы шөп шалаңға көп үйренбеген. Онша ата бермейді. Мен негізі осы мейрамханада осындай салатты тапсырыс берген кезде үстіндегі ірімшігін бірінші жеп қоямын. Өйткені жақсы көремін. Иә, өте дәмді ірімшік. Сол себепті абзал көбірек қоса бер. Бәрібір дәмін көретін біз. Ал таңғы асымыз дайын. Тамаша, қымбат көрермендер, үйде дайындап, өздеріңіз де дәмдерін көрсеңіздер болады. Әп сәтте көзді ашып жұмғанша дәмді, пайдалы, жеңіл таңғы ас дайын болды. Әрбірлеріңіз, асханаларыңыз осындай таңғы ас дайындап көріңіздер, астарыңыз дәмді болсын. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, эфирде жаңа күннің таңғы кофе айдары. Бүгінгі сұхбаттасатын қонағымыз жас әнші Дана Кентай. Қайырлы таң, Дана, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Айдарымыздың дәстүрлі сұрағынан бастайық. Сіз кофе ішкенді ұнатасыз ба? Қазіргі таңда анда-санда ішіп тұрамын. Онда да жеңіл кофелер. Дана, өзіңіздің жаңалықтарыңызбен бөлісе отырсаңыз, алға қандай тағы жоспарларыңыз бар? Жалпы осы жылы 2017 басын біз қыз қиялы әніне бейнеклип түсірген болатынбыз. Сол бейнеклипті қазір жаңағы дайындалу үстінде. Қоңырау әнші Самат Рыспанбеттің әні. Ол әнге осы жақында бір жеті бұрын ғана түсірдік, былай айтқанда. Және ол бір жеті түсірілді. Менің алдыңғы бейнебаяндарымнан ерекше, кез келген әншінің бейнебаянынан ерекше деп айта аламын. Себебі бізде бейнебаян бір күн, ары кетсе екі күн ғана түсіріледі. Ал бұл бейнебаян кәдімгі бір апта бойы. Негізі 10 күн сүрілу керек еді, бірақ мен жаңа гастрольдік сапарға кететін болғандықтан 7 күнге сыйдырып, таң атпай таңғы 5-тен бастап кешке дейін кәдімгі сюжетке қонып түсірген кезіміз болды. Бұның кішкене бір қырын аша кетсең, стоп кадр деп аталады. Сонда стоп кадр суреттен құралатын бейнеклип. Сонда бұл бейнеклипке 5000 суреттей түсіріледі. Және де әр әріпті, мысалы, жаңа қосамын қоңырауыңды деп айтып кете бермейсің кәдімгі клип сияқты. Қосамын дегенде қысын бөлек қа, о, с деп прям өстіп отырған кейін қимылдамай сол күйінде отыруым керек.
арасында киімдер де ауысып жатады. Арасында киімдер ауысып үлгеріп кеп, қайтып тура сол позада, тура солай. Мысалы, телефон ұстап отырған жерім бе, мен сөйтіп қарап отырым керек болды. Қолым талып кетсе деген адамдай. Және жерде жататында болды, жер өте суық болды, бірақ 6 сағат жаттым қимылдамай. Маған бір жағына физикалық тұрғыда да өте қиын болды. Бірақ дегенімен тың дүние, немесе жаңа ерекше креативті дүние шығару үшін сабырлылықпен сөзімділікті қажет етеді деп бірден продюсерім айтты басында. Егер сондай дүние жасағымыз келетін болса, шыдайсың. Мен бірден келісе кеттім, себебі өзім жұмысымды қатты жақсы көрем. Сондықтан да маған бір арасында ғана жылағым келіп кеткен кездері болды. Өткені мен бір жерде отыра алмайтын адаммын, маған өте қиын бір жерде отыру. Бірақ сол кезде үйрендім кәдімгідей. Дана, байқап отырсам, сіздің дуэт орындаған әншілеріңіз Ғаділбек болсын, Абай Бегей болсын, сол кісілердің репертуарынан алынған әндер болды. Не себепті? Неге жаңағы өзіңіздің жанрыңыздағы әндерге дуэт орындамасқа ол кісілермен? Әр кезде әр түрлімін, әр кезде әр қалай ойлаймын. Бүгінгі Дана басқаша болса, ертең басқа Дананы көруіңіз мүмкін. Сондықтан тек қана мен шынайылығым өзгермейді деп айта аламын. Қалған көңіл күй өзгере береді. Мен де сондықтан Абай аға сол әнді ұсынған кезде айтып көрдім. Бірден мен дауысыма келе қалды. Олжас мырза да жаңағы әнді бірге шығардық отырып, жаңағы Ұшқын Жамалбек бар. Осылай шығарсақ қалай болады, былай шығарсақ қалай болады деп әзілін, былай айтқанда әзілін деп айтсақ та болады. Дана, Дана өзіміз отырып қалай болар екен деп эксперимент ретінде шығарып көрді ол әнді. Жалпы менің ұстанатын стилім мынау деп айта алмаймын, бірақ баяғыдан айтып келетінім, ол поп-рок стилі жақын. Жақында тағы да Ұшқын Жамалбек пен поп-рок стилінде лирикалық ән жазып жатырмыз. Таза поп-рок деп айтсақ болады, кәдімгі тоқ гитаралармен, бас гитаралармен, кәдімгідей сондай. Дана, сіздің сахнада жүргеніңізге бір жыл екі айдың көлемі болды деп айтып отырсыз. Ең алғаш сахнаға шығып орындаған әніңіз қандай болды? Сол кездегі ішкі сезіміңізді, ішкі толқынысыңызды айтсаңыз. Қандай әсерде болдыңыз? Ұмыттың қалай әні мен ең алғаш қаным. Сол әннің бейне клипі шықпай тұрып шықтым мен Қызық Таймс бағдарламасына. Осы хабар арнасында болатын. Сол кезде кәдімде ұзақ не күттім. Очередь дейді ғой былай айтқанда. Негізі кезек күттім. Негізі таңертең бардым. Шығуыма да болатын еді, бірақ мен біраз шықпай жүрдім өзім. Бәріне кезекті беріп, шыға берсін, шыға берсін. Бір сондай бір білмеймін. Шыға сап маған кете салу болған жоқ, мен өзімді кәдімгідей көрсеткім келді. Мен деген сияқты, міне мен шықтым деген сияқты. Сондықтан әшейін айта салып кете салу болған жоқ, 3 минуттың ішінде. Кәдімгідей өзімді бір көрсеткім келді. Соншалықты қатты қобалжыдым. Қобалжығанда қалай өзіме сенімсіздіктен емес, білмеймін бір сондай аура дейді ғой, сахнаға шықтым, бір ұшып аяғым сезген жоқ, негізі аяғым ауырып тұрған сахнаға шықпай тұрған кезде. Жүре алмай қалатын дәрежеде болып тұрған, бірақ сахнаға шықтым бәрін ұмыттым. Сол кезде мен шынында да дұрыс мамандық таңдаппын ғой деген ой болды өзімде. Мен шынында да өзім мамандығым жақсы көреді екенмін ғой деген сияқты. Сонымен айттым әнді, бар жан тәніммен айттым. Мен қазір сол бірінші выступлениеде бірінші шыққан кезімді салыстырып отырамын әрдайым. Соны қараймын да қазіргі өсіп ана жерде кәдімгі көзде бірнеңе барды. Қазір енді айтасың, ол кезде кәдімгі көзде эмоция бар екен. Біраз таныстарым айтты. Мәссаған деп көрген кезде олар енді мен біледі ғой. Кәдімгідей сахнада ішкі сержім деп айтады актерлардан. Күшті сондай бір беріп тұрсың әннің характерін деп. Жай ән болса да сен жай ғып айта салған жоқсың оны деп. Сондықтан оны ешқашан ұмытпаймын. Дана, қазір сұхбаттасып қарап отырсам, сіздің мінезіңізде батылдықты, жігерлікті байқауға болады. Ал бала күнгі Дана қандай болды? Сол бала кезімде кішкене мінезім еркек жоралау болды. Өте үйдің кішкентайы болғандықтан өте ата-анам мен еркелетіп тастаған жалпы. Үйде не болса да Дананікі дұрыс, Дана бізде ақылды. Себебі Дананың атын не үшін Дана деп қойдық? Дана өткен басы толған ми деп мамам әрдайым айтып жүреді. Сондықтан ол маған бір жағына мотивация болды. Мен сабақтан 4 алмауым керек, себебі мен Данамын, мен ақылдымын. Неге мен 4 аламын деп кәдімгідей сабақ оқитынмын отырып алып. Кез келген нәрседе сол мамамның сол сөзі есімнен кетпейтін. Негізі көбісі жаңағы айтады ғой, туысқандарым қарсы болды мамама айтатын. Әрдайым сен қатты еркелетесің, бұл қыз бетімен кететін болды деп әпкелер мамамның көп, 5 әпкесі бар, солар айтатын. Бірақ мамам білмеймін маған сенді. Жалпы еврейлер те айтады ғой, балаларын солай тәрбиелейді деп. 5 жасқа дейін кәдімгі қатты мақтайды екен балаларын. Көп еврейлер содан жақсы, жаңағыдай кәдімгідей мықты болып шығатын, содан деп психологтар айтып жатады жалпы. Сол мамам білмеймін енді кімнен сабақ алғанын, жалпы мені солай тәрбиеледі. Дана, алтын уақытыңызды бөліп, бізге келіп сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет. Шығармашылығыңызға тек қана табыс тілейміз. Осы тұста біздің көрермендерге айтар таңғы тілегіңіз болса.
Құрметті жаңа күн бағдарламасының көрермендері, баршаларыңызға қайырлы таң деген келеді. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бейбітшілік аспанында аман есен күліп ойнап өмір сүре берейік. Бүгінгі жоспарлаған жоспарларыңыз іске ассын. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің сұхбаттасқан қонағымыз жас әнші Дана Кентай болатын. Жаңа күннің кезекті таңғы кофе дәрінде кездескенше. Жетістікке жету тынымсыз еңбекті талап етеді. Ал әр таңда жаңа күнді көру арқылы сіз пайдалы ақпараттарды тыңдап, қажет кеңестерді көңілге түйесіз. Бағдарламаны әр қарай келесі бейне материал жалғайды. Назарларыңыз бізде болсын. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, біз бүгін Орталық мемлекеттік музейде қонақтамыз. Ендеше тарих және диаспорология бөліміндегі құнды жәдігерлер жайлы білгілеріңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Алматыдағы орталық мұражайдың әрбір бөлімі өзіне тән ерекшеліктерге ие. Өткен ғасырлардан сыр шертетін диаспорология және Ұлы Отан соғысына арналған бөлімде құнды жәдігерлер мен тарихи деректер көпшілік назарына ұсынылған. Қазақстанға қоныс аударған өзге ұлт өкілдерінің салт-дәстүрі мен киім үлгілері, екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі қаһармандарымыздың қолданған жеке заттары музей қонақтарын ерекше әсерге бөлейді. Құрмет тудыратын есімдердің бірі ол Бауыржан Момышұлы атамыз. Бізде залымызда ол кісіге арналған арнайы витринада біз ол кісінің жеке заттарын көруімізге болады. Негізі осы зал бойынша біз қазақстандықтардың жалпы Ұлы Отан соғысы жылдарындағы жасаған ерліктерменен жаңағы майданда болсын, не болмаса мынау тылдағы еңбектері болсын, соның барлығында осы жаңағы экспозиция бойынша осында қойылған түрлі жаңағы экспонаттар арқылы осы кезеңдегі тарихты аша түсеміз деп айтуымызға болады. Аты аңызға айналған Бауыржан Момышұлының қанжары, сағаты, суреттерімен қатар панфиловшылар жайлы жазған еңбектері де баз баяғы қалпында сақтаулы тұр. Өмір жолы өскелең ұрпаққа үлгі боларлық тарихи тұлғалардың ел арасында кеңінен насихатталуына жол ашатын мұралары бұрынғы мен бүгінгіні дәнекерлеуші құралдар іспеттес. Мұражай қызметкерлері әрбір заттың тарихына жеке тоқталып, қызықты ақпараттар жайлы терең мәлімет беруді көздейді. Алдарыңыздағы бұл 3-ші зал диаспорология және Ұлы Отан соғысы тарихына арналады. Бірінші бөлімі осы диаспорологияға арналған. Яғни бұл жаңағы осы тарихи кезеңдерге байланысты Қазақстан аумағына келген сол халықтардың тарихы мен мәдениетіне арналған, сол әрбір ұлтқа арналған жаңағы экспозициялар қойылған. Және екінші бөлігі бұл Ұлы Отан соғысы тарихына арналады. Ұлы Отан соғысының батырлары сондай-ақ жаңағы Ұлы Отан соғысы кезіндегі жаңағы тыл еңбеккерлеріне арналған. Қазақстан аумағына қоныс аударған ұлт өкілдерінің мәдениетімен танысу үшін арнайы бөлімді асықпай аралап шыққан жөн. Аумалы төкпелі замандағы елдің жағдайы мен тұрмыс тіршілігін айқындай түсетін экспонаттар халқымыздың баға жетпес құндылықтарының бірі. Елімізде мұражай тарихының 1830 жылдардан бастау алғанын ескерсек, осы кезең аралығында ұлттық қорда сақталған әрбір жәдігердің тарихи маңыздылығы жоғары. Көнені қайта жаңғырту арқылы жастарды отансүйгіштік пен қайсарлыққа тәрбиелеуде мұражайлардың ықпалы зор. Себебі сан ғасырлар аңсаған тәуелсіздіктің төккен тер мен аққан қанның арқасында келгендігін бейнелейтін жәдігерлер мұражайға келушілерді бейжай қалдырмайды. Бексұлтан Нұрланұлы, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Осымен бағдарламаның бірінші бөлігі өз мәресіне келіп жетті. Дәл қазір сіздерге арналған қызықты бейне материал. Одан соң бағдарламаны әріптестер жалғастырады. 30 минуттан кейін қауышқанша. Хабар арнасы қосулы болсын. Маған мүмкіндігінше шағын және де ішіндегі сұйықтығын ұзақ уақытта ұстап тұратын термос болса, маған сол ыңғайлы болар еді. Бұл дүкендер мен базарлардан термос іздеген әрбір тұтынушының талабы. Алайда оны қалай табуға, таңдауға болады деген кезде барлығымыз бірдей жол таба бермейтініміз анық. Себебі елдің бәрінің бұл салада сауаты болмауы мүмкін. Мұндай жағдайда тұтынушы сатушылар мен кеңесшілерге жүгінері анық. Тұтынушылар термосты сатып алған кезінде оның қандай
материалдан жасалғандықтына баса назар аудару керек. Себебі, егер де оның ішіне сұйықты құйған кездізде, жасалған материалы, термостың жасалған материалы сапасы болатын болса, онда жаңағы сұйықтыққа соның дәмі шығып кету керек. Шығып кетуі мүмкін. Сол себептен де бірінші оны қандай материалдан жасалғандығына баса назар аударылады. Ал жаңа айтып кеткенде біздегі тартпаспайтын темір болғандықтан, онда сұйықтық өз дәмін сақтап қалады. Және олар ыстық күйінде құятын болса, ыстық қалпын сақтайды, салқын болатын болса, тек сол күйінде қалатын болады. Термос тарихына сәл шегініс жасасақ, шведтік өнертапқыштар 18-ші ғасырдың соңында ойлап тапқан, ал оны неміс кәсіпкерлері 19-ші ғасыр басында өндіре бастаған. 100 жылдан астам уақыттан бері адамзат игілігіне жарап келе жатқан термосты дамыған мемлекеттердің өндірушілері үнемі жетілдіріп дамытуда. Бүгінде қазақстандық нарықта 20 мемлекеттің 20 түрлі термос өнімдері саудалануда. Қазір кезде ең көп пайдаланатындығы 500 миллилитрлық термостар, себебі ол өзімен алып жүргенге ыңғайлы болып есептелінеді күнделікті қолданысқа. Және де сонымен қатар серуенге шыққанда не болмаса отбасымен қыдыруға шыққан кезде пайдаланатын 1 литр және 1 де 250 миллилитрлық үлкен термостарды пайдаланады. Алады көбіне. Термосты жиі пайдаланатын тұтынушылардың бірі Перизат Жұмабайқызы, себебі ол көктем жаз айларында тауға шығып, табиғат аясында серуендегенді ұнатады. Бұрынғы термостарының кемшілігін білетін Перизат енді бұл затты таңдауда мұқияттылық танытатынын айтты. Термосты алған кезде мен негізі оның сапасына мән беремін және де тауардың сертификатына мән беремін. Егер тауар жақсы болса, ол үш тілде болу керек. Және де оның қаншалықты маған ұзақ қызмет ететіндігіне де назар аударамын. Тұтынушылар көбіне термостың еуропалық өндірушілер шығарған түрлерін таңдайды екен, себебі сапасында мін болмайды. Құйылған сұйықтықты ыстық немесе суық қалпында ұзақ сақтайды. Өкінішке қарай жасалу технологиясы өте күрделі болмаса да, отандық өнім өндірушілер термосты өзімізде өндіруге әлі күнге көңіл бөле қойған жоқ. Сондықтан саяхатшылардың кейбірі өздері қолдан да жасап алады. Мұны болашақ туризм мамандарымен жиі саяхатқа шығатын ұстаз Қайрат Омар көрсетіп айтып берді. Жалпы туристік тұрмысқа қажетті өндірістік орындары қазіргі кезде енді шын айтсам бір шекесін қыздырып жасап атқан дүниелер жоқ болатқанда. Оның барлығы бізден не Қытай, немесе Европалық мемлекеттерден алып келінеді. Енді жаңағы атап айтқан жаңағы көрсетіп кеттім термосты қалай жасау керек екен. Басқан кезде өте қарапайым нәрсе, бірақ соны өндіріске енгізу біздің әлі жаңағы кәсіпкерлеріміздің яғни ыңғайына келмей жатқан жағдай болу керек. Біздің өнім өндірушілердің ыңғайына келмей жүрген термосты еуропалықтар уақыт өткен сайын түрлендіріп дамытып шығаруда. Олар өндірген бұл зат сұйықтықты 48 сағатқа дейін бастап қалпында сақтай алады. Ішкі ыдысы никель мен хром сияқты тот баспайтын темірден істелген термостар өте жоғары сапаға ие дейді мамандар. Бұл енді тұтынушылар назарында болатын басты мәлімет. Жүрген
Bakın, bakın.